Biz Vadi Ram'dan Akaba deйтін қалаға қарай барамыз. Ар жағынан Саудияға қарай өтеміз. Қызға айтып берейін. Мынау Акаба қаласы. Аппақ болып тұрған. Мынау қызыл теңіз. Акабадан кейін, мына талдардан кейін уже Израиль, Алат қаласы. Курортная зона Алат, қызыл теңіздің жағалауымен. Израильдің территориясы прибрежный, 9 километр жер. 9 километрден кейін Египет басталады. Египеттің мынау Хилтон отеліне ағат тұрған. Курортный. Осындай қызыл теңіз мынау. Ал уже солға қарай Иорданиямен шекаралас 27 километрден кейін Сауд Арабиясы. Осылай машинадан шықпай отырасың, документің бәрін істеп береді өздері. Терезеден окошко. Иорданияда өзімді қосып, сканерді өткізіп етші. Мына жерде жаңағыдай площадкаға машинаны қойып қоясың, өзің кетіп қаласың. Машинаң жаймен қозғалып өзі барады. Машина кетіп барады, ішіне водитель. Полный экскалатордың площадкасы сияқты кетіп бара жатыр өзі. Мынандай көрініспен қарсы алып жатыр бізді Саудия. 344 теңгеден Саудияда полный бақ құйып жатырмыз. Арзандау Иорданиядан. Сосын Иорданиядан 17 литр құйдық та, қалғанын осы жерден құйып жатыр. Саудияға кіргеннен мына ағамыз күтіп алып жатыр. Мұхаммад Аль-Джохани деген кісі. Мына жерде өзінің жатақханасы бар. My hotel. Соған қонақтатып, кете берейін десем, жоқ, жуынып ал, тамағыңды алып берем, сосын сим-картаңды алып барам, сөйтіп шығарып салам дейді. Жібермей тұр, короче. Алла разы болсын. Мына ағамыз машинасын салып алды, мынаның бәрі менің үйім дейді. How many wives? Me? 7. 7 wife? Сондай өтірік шығарды.